Дұғам қабыл болсын десеңіз, араб тіліндегі дұға сөзінің мағынасы сұрау, жалбарыну дегенге келеді. Аллаға дұға ету деген сөз, оған жалбарынып, әр нәрсенің қайырлысын сұрау дегенді білдіреді. Басқа бір адамға дұға ету, ол адамға жақсылық тілеу дегенге саяды. Демек, дұға пенденің Раббысынан жалбарынып сұрауын білдіреді. Осы тұста айта кететін бір жайт, жасаған дұғасы қабыл болу үшін әр мұсылман дұғаның әдептері мен шарттарын, қабыл болу ықтималдығы жоғары уақыттар мен қабыл болуын тосатын кедергілер жайлы хабардар болғаны дұрыс. Дұғаның әдептері: біріншісі, Аллаға мадақ, пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға салауат айтумен бастап аяқтау керек. Екіншісі, дұғаны кеңшілік кезінде де, қиындық кезінде де қылу керек. Үшіншісі, жанұясына, не мал-мүлкіне, балаларына, немесе өзіне қарсы дұға қылмауы тиіс. Төртіншісі, дұғаны ақырын дауыспен қылу керек. Бесіншісі, дұға қылғанда Аллаға қатты жалбарыну керек. Алтыншысы, дұғаны қайта-қайта қылу керек. Жетіншісі, құбылаға қарап дұға қылу керек. Сегізіншісі, дұға қылғанда қолды жоғары көтеру қажет. Тоғызыншысы, дұға қылардан бұрын дәрет алу керек. Оныншысы, дұға қылғанда Алла тағаладан қорқып жылау қажет. 11-шісі, басқа біреуге дұға қылса, бірінші өзінен бастауы тиіс. 12-шісі, тәубе ету және хақсыз істегендерін қайтару. 13-ші, өзімен бірге ата-анасына да дұға қылу. 14-шісі, өзімен бірге иман келтірген ерлер мен әйелдерге де дұға қылу қажет. Дұғаның қабыл болуының басты уақыттары: біріншісі, қадыр түні. Екіншісі, парыз намаздарынан соң. Үшіншісі, түннің соңғы бөлігінде. Төртіншісі, азан мен қамат арасында. Бесіншісі, парыз намаздарына азан айтылғанда. Алтыншысы, намазға қамат айтылғанда. Жетіншісі, жаңбыр жауғанда. Сегізіншісі, жұма күнінің бір сағатында. Тоғызыншысы, зәмзәм суын ізгі ниетпен ішкен кезде. Оныншысы, сәждеде жатқанда. 11-шісі, түн уағында ұйқыдан тұрып қылған дұға. 12-шісі, Жүніс пайғамбардың дұғасымен тілесе. 13-ші, басқа бәле қаза төнгенде. 14-шісі, дәрет алғаннан кейін. 15-шісі, Арафа күні. 16-шісі, Рамазан айында. 17-шісі, мұсылмандар жиналып Алланы зікір еткен кезде. 18-шісі, әтеш шақырғанда. 19-шісі, Зүлхиджа айының алғашқы 10 күндігінде жасалынған дұғалар қабыл болады Алланың қалауымен. Дұғаның қабыл болуының ең үлкен, ең маңызды шарттары төмендегідей. Бірінші шарты ықылас ынта. Ол дұға мен оған амалды барлық күмән туғызатын нәрселерден таза орындау, барлық істі бір Аллаға тапсыру. Екінші шарты ұдайылық. Бұл тек дұғаның ғана емес, ғибадат түрлерінің барлығының да шарты. Дұғаның қабыл болуына анық илану. Төртінші шарты дұғаны жүректен шығару, Раббыдан қорқу, Алланың алдындағы мол сауаптан үміт етіп, жазаларынан жасқану. Бесінші шарты дұғаны нық шешіммен, ыждағаттылықпен, байсалдылықпен тілеу. Мұсылман Раббысына тілеу тілегенде айнымас нық шешіммен,
ынты-шынтысымен беріліп дұға қылу керек. Дұғаның қабыл болуына кедергі келтіретін нәрселер мыналар. Бірінші кедергі – харамға бой алдыру, хараммен жеу, ішу, кию. Екінші кедергі – дұғаның тез қабыл болуына деген шыдамсыздық танытып, ақырында дұғаны тастап қою. Үшінші кедергі – асылық және тыйым салынған істерге бой ұру. Дұғаның қабыл болуына тыйым салынған шектерді бұзып, күнәларға бару кедергі болуы мүмкін. Төртінші кедергі – Алла тағаланың міндеттеген парыздарын орындамау, құлшылық істерін орындаудың дұғаның қабыл болуының бір себебі десек, керісінше мұсылманға міндеттелген парыздарды орындамау да дұғаның қабыл болуына кедергі болып есептеледі. Бесінші кедергі – күнә қателікте болу, не туыстық байланыстарын үзу. Алтыншы кедергі – дұғаның қабыл болуы Алланың хикметімен кешігуі ықтимал. Бұл туралы бір хадисте айтылған. Дұғасы қабыл кісілер үнемі Алла тағаланы ұмытпайтын кісінің дұғасы. Екінші, мазлум, яғни жәбір көрген пенденің дұғасы. Үшінші, әділ имамның немесе әділ билеушінің дұғасы. Осы кісілердің дұғасы қабыл. Үш адамның дұғасын Алла тағала қайтармайды. Алланы көп зікір етушінің, жәбірленген жанның және әділ имамның. Әл-Байхақиде. Кәпір болса да мазлумның дұғасынан сақтаныңдар, өйткені оның дұғасына бөгет жоқ. Хазіреті Жүніс алейхиссалямның дұғасымен дұға етушінің оның балық ішінде еткен дұғасы: «Я Алла тағала, сенен басқа тәңір жоқ, сен кемшіліктен пәксің, мен шынында өзіме зұлымдық етіп қойдым. Қай жағдай болмасын, мұсылман пенде бұл дұғамен тілек тілесе, Алла оның дұғасын қабыл етеді». Ат-Тирмизи, Ахмад Насаи Хакимде. Кеңшілікте де, таршылықта да дұғада болушының кімде-кім қиыншылық сәттерінде дұғасы қабыл болуын қаласа, кеңшілік кездерде Алла тағалаға көп дұға етсін. Ат-Тирмизи Хакимде. Ораза тұтушының, мүсәпірдің, яғни жолаушының үш түрлі дұға қабыл. Ораза ұстаушының, жәбір шеккеннің және мүсәпірдің. Атаның баласына тілеген тілегі. Үш түрлі дұға қабыл. Оған күмән жоқ. Ол мазлумның, жәбір көрушінің, мүсәпірдің және ата-ананың баласына қылған дұғасы. Мұсылманның мұсылманға дұғасы. Бір мұсылман басқа мұсылман бауырына сырттай дұға қылса, періштелер оған сол нәрсе саған да болсын дейді. Мүслимде. Тақуалар мен ізгі адамдардың, ата-анасының хаққысына дұға етуші ізгі ұрпақтың. Расында Алла тағала ізгі ұрпақтың дұғасымен пенденің дәрежесін көтереді. Сонда пенде бұл ненің себебінен деп сұрайды. Алла тағала сенің ұрпақтарыңның дұғасы себепті деп жауап береді. Қосымша дұғалар. Ата-ана үшін жасалатын дұға. Оқылуы: Роббирхамхума кәмә роббаяни соғиро. Мағынасы: Раббым, мені кішкентайымнан бағып, тәрбиелеп өсіргеніңдей оларға мейірім ет. Жоқшылықтан, ауру сырқаудан сыйыну. Мағынасы: Я Алла, тәніме саулық бер. Уа Алла, естуіме саулық бер. Уа Алла, жанарыма саулық бер. Сенен басқа ешбір құдай жоқ. Уа Алла, мен көпірлік пен жоқшылықтан өзіңе сыйынып пана сұраймын. Сондай-ақ қабір азабынан өзіңе сыйынып пана сұраймын. Сенен басқа ешбір құдай жоқ.
Жақсы мінез сұрау. Я Алла, мені өмірдің қиындығынан сақтай көр. Мені ең жақсы істер мен жақсы мінезге жетелей көр. Өйткені оның ең жақсысына сенен басқа ешкім жетелей алмайды. Және оның жаманын менен айықтырғайсың. Өйткені оның жаманынан мені сенен басқа ешкім де айықтыра алмайды. Ризық сұрау. Я Алла, көбейте көр, кемітпе, сыйлы қылда бейшара қылма, бере көрде тыя көрме, бізді таңдада құр қалдырма. Уа Алла, барлық істерімнің соңын жақсарт, дүние қорлығынан және ақырет азабынан құтқар. Жақсылық сұрау дұғасы. Я Алла, жақсылықтың бастауы мен соңын, әуелгісі мен ақырғысын, әшкересі мен жасырынын, жәннаттағы биік дәрежелерді сұраймын. Менің зікірімді жоғарлатып, ауыртпалығымды таста, жүрегімді тазалап, әурет жерімді сақта және күнәларымды кешір. Алладан өзін жақсы көретін жүрек иман сұрау. Я Алла, өзіңді жақсы көруді және сені жақсы көретінді жақсы көруді және сенің жақсы көруіңе жақындататын әрбір амалды жақсы көруді маған нәсіп ет. Уа Алла, сенен мәселенің қайырлысын, жақсы дұға, жақсы нәтиже және жақсы сауап сұраймын. Мені бекем ет және таразымды ауырлат, иманымды нығайт, дәрежемді көтер, намазымды және ғибадаттарымды қабыл ет, қатемді кешір және маған жоғары дәрежелі жәннатты нәсіп ет. Береке сұрау. Я Алла, менің естуімді, көруімді, мінезімді, сырт келбетімді, отбасымды, өмірімді және амалымды берекелі етуіңді сұраймын. Ізгі амалдарымды қабыл еткейсің. Сенен жәннаттағы биік дәрежені сұраймын. Алланың разылығын сұрау. Я Алла, шынайы иман, иманды көркем мінез, артынан бақыт тілескен табыс, сенен келетін мейірім және жарылқау, кешірім және разылығыңды сұраймын. Алладан көмек сұрау дұғасы. Я Алла, істерімнің қорғаушысы болған дінімді, өмір сүретін дүниемді, қайтып оралатын ақыретімді түзегейсің. Өмірімді ізгі амалдарды көбейту, ал өлімімді барлық жамандықтан демалу қылғайсың. Уа Раббым, маған көмектесе көр және маған қарсы көмектеспегейсің. Мені жеңіске жеткіз және біреуге жығып берме. Мені тура жолға сал және тура жолды маған жеңіл қылғайсың. Дұғамыз неге қабыл болмайды? Бір ауылда дұғасы екі етілмей қабыл болатын бір адам бар екен. Дұғалары қабыл болмайтын бір топ адам әлгі адамның алдынан шығып, мұның сыры мен жай-жапсарын сұрайды. Дұғасы қабыл болатын адам бір топ адамнан дәл қазір сендер танымайтын бір адам келіп қарызға ақша сұраса, берер медіңдер деп сұрайды. Олар бір ауыздан танымайтын адамға қалай қарыз береміз дейді. Жарайды, егер мен сұрасам берер медіңдер деп тағы сұрақтың астына алады. Сен сұрасаң әрине береміз дейді. Олардан не үшін беретіндіктерінің себебін сұрағанда былай жауап қайырады. Біз сені жақсы танимыз. Сен сөзіңде тұрасың, өтірік айтпайсың, шыншылсың, сен әрдайым жақсылық істейсің дейді. Сонда әлгі адам, міне Алла тағала да дәл солай, өзін жақсы танитын, өзіне берік сенетін, әрдайым оны еске алатын, құлдық міндетін қолынан келгенше дұрыс атқаратын адамдардың дұғасын қабыл етеді деген екен. Алла тағала баршамыздың шынайы тілеген дұға тілектерімізді қабыл етсін. Құрметті тыңдармандарым, видео ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды жазып,
қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Алланың нұры жаусын баршаңызға.